Тәуелсіздік таңы. Бұл ел егемендігінің 25 жылдық мерейтойына орай Шығыс Қазақстан облысының Аягөз қаласында ашылған ескерткіштің атауы. Мерекелік жиында ауданның тәуелсіздік жылдары жеткен жетістіктері сараланды. Ерен еңбегімен, қажырлы қайратымен ел дамуына үлес қосқан тұрғындарға мемлекеттік марапаттар табыс етілді. Қозы көрпеш Баян сұлудың мекені де Қазақстанның өзге өңірлері сияқты биік белестерді бағындырып келеді. Толығырақ тілшіміз Болат Көкенайұлы әңгімелейді. Тәуелсіздік арналған еңселі ескерткішті ауданның бір топ қайраткерлері мұрындық болып, іскер азаматтар өз қаражаттарына тұрғызыпты. Осылайша ел мен жерге тағзым еткіміз келді, дейді олар. Жаңа нысан ардагерлер саябағының мәнін одан әрі аша түсті. Тәуелсіздік бүгін таңда біздің барлық халқымыздың еркін жұмыс істеуіне, демалуына мүмкіндік беріп отыр. Біздің Аягөз өңірінде осы тәуелсіздіктің арқасында көптеген көшелеріміз түзеліп, ауданымыздың орталығында 3-1 парк ашылды. Ал салтанатты жиында сөз сөйлеген аудан басшылары тәуелсіздік жылдарында қол жеткізген толайым табыстардың барлығы береке мен бірліктің арқасында жүзеге асқанын атап өтті. Мұнан кейін білім, медицина, өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығы сияқты әртүрлі сала өкілдеріне мерекелік медальдар табыс етілді. 38 жыл жұмыс істеймін осы медицина саласында, бірақ та біз ешқандай да марапат күтпейміз осы қиын жұмыс болса да, бірақ та сол осы еңбегімізді елбасымыз елеп ескеріп, бізге осындай марапат беріп жатқанына мен елбасына көп рахмет айтамын. Еліміз өркендеп, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Соңғы 2 жылда ауданға тартылған инвестиция көлемі 192 миллиард теңгені құраған. Индустриалды даму бағдарламасына сәйкес ірі 4 жоба жүзеге асуда. Мұның бәрі жаңадан жұмыс орындарының ашылып, халықтың тұрақтауына себепкер болып отыр. Сол себепті ауданда бірнеше тұрғын үй мен жатақхана салынуда. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданынан.